Bismillahirrahmanirrahim. An Anas radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem قال: Kullu bani Adem hatta'un, hayrul hatta'in at-tawwabun. Sadaka Rasulullah, ravahu İbn Mace ve Tirmizi. Anas ibn Malik radıyallahu anhu'dan rivayet edilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinde Peygamberimiz bulay dedi: Adamzat balasının barлыгы қателеседі, яғни қателесуші. Қателесушілердің ең хайырлысы ол тәубе еткендері дейді. Демек, ардақты ағайын, адамзат баласы судан таза, сүттен ақ болуы мүмкін емес екендігін осы хадистен байқауға болады. Неліктен, әрбір адам баласы болғандықтан ол бір нәрсені ұмытып болса да қателік жасайды. Ал бұл қателік жасаушылардың ішінде ең хайырлысы Пайғамбарымыздың хадисінде келтіргендей, қателігіне тәубе еткен құлдар екендігі айтылады. Пайғамбарымыздың өзге бір хадисінде жүз адамның жанын қиған адамның тәубесінің қабыл болғандығын айтылады. Сол үшін ардақты бауырлар, қасиетті Рамазан айындағы ұстаған ораза, Алладан тілеген дұға тілектеріміз және де жасаған тәубелерімізді Алла қабыл етсін. Ва ахиру дауана ан алхамдулиллахи раббиль аламин.